Армысыздар, құрметті көрімен, басты ақпараттық арнада жаңалықтар. Студияда Динара Кунафина, сурдаудармада Самал Жантемір. Талдықорғанда есірткі сатумен айналысқан екі азамат ұсталды. Полиция қызметкерлері олардан 16 мың дана синтетикалық қоспа тәркіледі. Салмағы бір келіге жуықтайтын есірткінің қара базардағы бағасы 44 миллион теңгеден асат, дейді сақшылар. Тыйым салынған заттардан бөлек ұсталғандардың пәтерінен синтетикалық есірткіні орауға арналған құралдар табылған. Коронавирустың британдық және оңтүстік африкалық штамдары анықталды. Осыған байланысты Алматының бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин қала тұрғындарын маска режимі мен әлеуметтік арақашықтық сақтауға және көпшілік жиналатын орындарға бармауға шақырып үндеу жасады. Мутацияға ұшыраған штам жұқтыру көрсеткіші жағынан 70%-ке дейін жоғары. Яғни әлде қайда қауіпті, оның үстіне базалық түріне қарағанда өте тез тарайды. Сондықтан сақтық шаралары күшейтіледі. Бүгінгі таңда қалада қауіпті вирус жұқтырудың жоғары деңгейі сақталып отыр. Алматы қазір қызыл аймақта. Жыл басынан бері мегаполисте 12800 адам індетке шалдыққан. Қалада қалыптасқан эпидемиологиялық жағдайды ескере отырып, біз қала тұрғындарының назарын осы жағдайға ерекше аударғызымыз келеді. Бүгінгі күні коронавирус індетінің өздеріңізді қорғаудың жалғыз жолы бұл вакцинация болып табылады. Сәуір айында біз вакцинациялардың және дозаларын күтіп отырмыз. Сонымен қатар Алматыда 2 миллион тұрғындарының бар екені, сондай-ақ көші-қонның жоғары деңгейін ескере отырып, қазір жаңа штамдар айналымы аясында барлықтарыңызды коронавирус індетке қарсы шараларды күшейтуге шақырамын. Шетел жаңалықтарымен жалғастырайық. Бразилиялықтар коронавирусқа қарсы өз вакцинасын жасап шығарды. Оны клиникалық сынақтан өткізу жұмыстары сәуірде басталу тиіс. Шілдеде препаратты жаппай вакциналау кезінде қолдану жоспарланып отыр. Мамандар екпе ең алдымен жергілікті тұрғындарға салынатынын айтады. Кейін өзге елдерге жеткізіледі. Ғалымдар препаратты жануарларға сынаған. Сөйтіп ол өз қауіпсіздігін көрсеткен екен. Мамандар екпе басқа препараттармен салыстырғанда арзан болады. Вакциналау үшін бір дозасы да жеткілікті болуы мүмкін, дейді. Колумбияның оңтүстік батысында ланкестік әрекет жасалды. Мұнда мэрия ғимараты мен полиция бөлімшесі маңында көлікке қойылған зат жарылған. Салдарынан 20-ға жуық адам жарақат алып ауруханаға жеткізілді. Үш науқастың жағдайы ауыр. Жарылысты нақты кімнің ұйымдастырғаны әзір беймәлім. Алайда өңірде бірнеше қылмыстық топтың әрекет ететіні белгілі. Олар бір-бірімен есірткі саудасы мен пайдалы қазбаларды заңсыз өндіру үшін араздасып келеді. Ланкестік әлсіздердің қолданатын қаруы. Қаскөйлер пандемия кезінде экономиканы қайта жандандыру үшін барын салып жатқан жандардың еңбегін жоққа шығармақ. Алайда біз бұған жол бермейміз. Қастандық жасағандардың барлығын анықтап, жауапқа тартатын боламыз. Мысырдағы темір жол апатының алдын ала болжам бойынша себебі анықталды. Белгісіз біреулер пойыздардың біріндегі стоп кранды басып жіберген болуы мүмкін. Салдарынан көлік шұғыл тоқтап, артынан келе жатқан екінші пойыз соғылған. Оқыс оқиға кеше болғанды. Соңғы деректер бойынша 32 адам көз жұмып, 160-тан астамы жараланған. Бұл туралы Рейтер агенттігі хабарлайды. Президент қаза тапқандардың жақындарына көңіл айтып, өтемақы төленетінін жеткізді. Апатқа қатысты тергеумен айналысу үшін техникалық комиссия құрылған. Екі пойыздың машинисті қазір қамауда отыр. Сарапшылар Мысырдағы темір жолдардың ескіріп, сапасы сын көтермейтінін айтады. Салдарынан осыған ұқсас оқиғалар жиілеп кеткен. Мәселен, 2017 жылы елде 1,5 мыңнан аса темір жол апаты тіркелген екен. Өзбекстан, Қытай, Қырғызстан, Өзбекстан трансшекаралық теміржол құрылысына қатысуға дайын. Бұл туралы Қырғызстан және Өзбекстан үкіметаралық комиссиясының кеңейтілген отырысында айтылды. Ресми Ташкент жобаны жоспарлау кезеңінен бөлек теміржолдың жекелеген бөліктерінде құрылыс жұмыстарын жүргізуге әзір екен мәлімдеді. Бұл ауқымды инфрақұрылымдық жоба туралы алғаш рет 1990 жылдардың ортасында айтылған.
Ел жаңақтарына оралайық. Арал теңізінің тартылған табаны 6 миллион гектарды құрайды. Оның 3,5 миллионы Өзбекстан аумағында жатыр. Қар еріп, тоң жібігінде бұл аумақта жарты жыл құмды дауыл соғып тұрады. Экологиялық ахуалды түзеп, құм көшкінін тоқтату мақсатында аңқасы кепкен ұлтанға 180 миллион түп сексеуіл көшеті егіледі. Қазір өңірдегі орман алқаптары көлемін ұлғайтудың 2021-2025 жылдарға арналған кешенді жоспары әзірленіп, тал егу жұмыстары басталып кетті. Агротехникалық талаптарға сәйкес теңіз табанының 213 мың гектарын көгалдандыру шаралары көктем және күз мезгілінде жүргізіледі. Тереңдігі 60 метр шалқар айдын болды дегенге көз сенбейтін құмды шөлді аумақтың 200 мыңдай гектарына бұған дейінде сексеуіл отырғызылды. Қазір олардың биіктігі 2 метрге жоқтап қалды. Мамандардың айтуынша бір түп сексеуіл 4 тоннадай құмды ұстап қалатын көрінеді. Сондықтан өңір орманшылары томар тамырын тереңге жаятын ағаш көшеттерін дайындайтын тұқымбақ аумағын 100 гектарға дейін ұлғайтып отыр. Мемлекеттің егін жоспары бойынша 3000 гектар жерге алғапқа сексеуіл отырғызылу керек. Оның 1000 гектарын осы көктемде отырғызуды бастадық. Бұл жоспар бойынша көктемде 1 миллион 800 көшет отырғызылады және күзде 2000 гектар жерге сексеуіл тұқымы себілетін болады. 30 адам жұмылдырылып отырмыз. Және орман отырғызу агрегаттары, техникалар барлық со Арал теңізінің ұлтанында қазір жұмыстарды атқарып жатыр. Жалпы биылғы жоспар бойынша 11 миллион 300 мың, келесі жылы 41 миллион түп сексеуіл көшеті егіледі. Межені орындауға өңірдегі 8 орман шаруашылығының мамандары мен техникасы жұмылдырылған, бірақ қолдағы техникалық қондырғы құрылғылардың 30% ғана жарамды екен. Соған байланысты біз қазір қаржы министрлігі мен сосын экология-геология министрлігіне біз техниканы қамтамасыз ету үшін 1 миллиард 800 миллионға қаржы өтінім тапсырып қойдық. Енді онымен облыс әкімі де хабардар, алуға жұмыс жасап жатырмыз министрліктермен. Қалған бізде жаңағы қызметкерлердің, жұмысшылардың, маусымдық жұмысшылардың қызметкерлері, сосын қалған шығындардың бәрі облыстық бюджеттен қаржыландыруға жұмыс жасалады. Кезінде балығы тайдай тулап, шағаласы шулаған теңіз аумағындағы тіршілікті тірілтіп, ең болмаса аң құсты қайтару керек. Ауқымды жобаның негізгі мақсаты да сол. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Ал Ақмола облысында өзен көлдерде мұз жару жұмыстары басталды. Алғашқылардың бірі болып, Көкшетаудағы Қопа көлінің мұзы арнайы жарылғыш заттың көмегімен ойылды. Бұл су айдынының қылшақты өзені келіп құятын тұсы. Өткен жылы аталған өзен арнасынан тасып, маңайдағы үйлерді су басқан еді. Биыл тасқынға тас түйін дайынбыз, дейді мамандар. Күзде өзен жағасында орналасқан 2 мектеп пен 100-ден астам баспананың маңайы инертті материалдармен қоршалған. Алайда апаттың айтып келмейтінін де ескерген жөн. Аудандардағы жағдай да қиын болу мүмкін. Өйткені аймақта 125 елді мекенді су басу қаупі бар. Қардың жаппа еруі сәуір айының 10-нан кейін басталады, дейді мамандар. Оған дейін алдын алу шаралары жүргізілетін болады. Қазіргі таңда ең қауіпті аудандар бізде Целиноград, Аршалы ауданы, Атбасар ауданы, Көкшетау қаласы және Сандықтау ауданы. Ол жерде енді қазіргі жергілікті атқарушы органдармен, төтенше жағдай департаментінің мүшелерімен мұз жарылу жұмыстары жүргізіліп жатыр бүгіннен бастап. Сәуір айының басында ол аудандарға біздің департаменттің төтенше жағдай департаментінің күштері жіберіледі. Иттің бәрі таз емес. Қостанайлық Игілік Қарманов жарты ғасырға жуық құмай тазыларды сақтап қалудың қамымен жүр. Жеті қазынаға жататын құндылығымызды ертерек есепке алмаса, өзге ел емденіп немесе құрып кетуі мүмкін, дейді. Ол жыл сайын көрме ұйымдастыру қажеттігін де айтады. Сонда ғана тазы ұстаушылар қатары еселене түсетініне сенімді. Аңшы иттердің бүгінгі жай-күйі туралы тілшіміз тарқатады. Заречный ауылының тұрғыны Игілік Қарманов ес білегелі тазының таза тұқымын сақтаумен келеді. Қазір 4 тазысы бар. Тұқымдарын Ақтөбе, Қарағандыдан алдыртқан. Иттер малғораның бір шетіне жайғасқан. Тазы жарғақ құлақ боп, сосын шашақ құлақ боп екіге бөлінеді. Жарғақ құлақ дегеніміз өзі денесінде жүндес болмайды, тақыр болады. Батыста көбінесе ыстық жерде жарғақ құлақ, яғни тақыр тазылар көп мекендеген.
Ал енді осы орталық Қазақстанда Қарағанды, Қостанай, Көкшетау, Құмай тазы деп қысқа бейімделген, суыққа бейімделген тазылар. Жүгірген тазының жылдамдығы сағатына 70-80 шақырымға дейін жетеді. Дұрыс бағып қақса, түлкі қоян, ал жүрек түсі қасқыр алады. 7-2 рет шығып, сол қоянға шығамыз. Тазларымызды. Олжалар әр түрлі бір қоян болады. Кеуізде бір 5 қоян аламыз, 4-5 сағат кетіп қаламыз. Кеуіз қараңғы түскенше жүреміз. Багира деген ұрғашы тазы, жас 2-де Құмай тазы, шашақ құлақ аңда аулағанда қоянның түлкінің терісін жыртпай қожайына келгенше ұстап тұру. Біреу жүйрік болады, біреу алғыр болады, біреу тез бұрылады. Облыс аумағында тазы ұстаушылар Амангелді Наурызым ауданында ғана бар, яғни саны некен саяқ. Итбегілердің басын жиі қосып тұрса, ұлттық құндылығымызға тиісінше көңіл бөлінер еді, дейді Игілік Қарманов. Ал қоянға түлкіге жүгіртіп тазылардың алғырлығын байқайтын сайыстар қызығушылық танытушылардың қатарын еселей түсуі ғажап емес. Әділ қазылар болады. Алматыда бар, Астанада бар, сол кісілерді шақырып, облыс көлемінде біз выставка өткізуіміз керек. Жаңағы тазының мүшесін, бойын, жаңағы басының ұзындығын, жаңағы құйрығының ұзындығын, соның бәрін өлшейтін кәдімгі лицензиясы бар, сарапшылар бар. Сондайды өткізсек, біз бір этаптан өтер едік. Сол кезде тазы ұстайтын жігіттердің, аңшылардың басы қосылар еді. Тазының өзге еттен ерекшелігі сол, бұлар өліксе жемейді, лас жерге жатпайды. Күніне 2 рет тамақтандырса да жеткілікті, бірақ рационда ет болғаны абзал. Ал келесі күні тек құнарлы сопрамен шектесе де болады. Ал аңшылыққа шығар алдында бір күн бұрын шикі ет беруден бас тартқан жөн, себебі тазының жүйріктігі жоғалады, демі жетпей қалады. Қазақ тазыны тіркеу мәселесі өзекті бүгінде, себебі құжатсыз қанша жерден асыл тұқымды болса да қазақ тазы көбейттің бірі боп қала береді. Игілік Қарманов осы оқылықтың орнын толтыруды армандайды. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Елордада жаңа жинақ жарық көрді. Белгілі ақын Ербол Алшынбай қазақ тарихы үшін аса құнды саналатын Ахмет Кенесарынның «Насап наме Сұлтан Сыддық» атты жазбасын Шағатай тілінен қазақ тіліне аударды. Тәржімалап қана қоймай ғылыми түсініктемелер жазған. Кенесары хан мен Сұлтан Сыддықтың жорық жолдарын арнайы картаға да түсірген. Бұл жинақ 2000 данамен жарық көрді. Онда Кенесары хан мен Сұлтан Сыддыққа қатысты бұған дейін айтылмай келген тың деректер бар. Кенесары хан қаза тапқан 47 жылдан Алашорданың қозғалысы басталған 1905 жылға дейінгі тарихи кезең біздің тарихшылар үшін де әдебиет үшін де өте бір бұлдыр аз зерттелген сондай кезең. Сол кезеңді толық тануға бұл кітап септеседі. Және бұл қазақтың тарихын қазақтың өзінің көзқарасымен қазақтың тарихшысы жазған санаулы еңбектің бірі сол. Бұл сонысымен де құнды. Францияда мұражайлардың жабық тұрғанына жарты жылға жуықтап қалды. Париж билігі өнер сүйер қауымның көңілін көтерудің амалын ойлап тапқан. Мұнда Елисей алаңында көрме ұйымдастырылып, оған қоладан жасалған мысықтардың мүсіні қойылған. 20 экспозиция көрші Бельгиядан әкелініпті. Барлығы комикс кейіпкерлері. Олар француздар арасында оптимизм мен шаттықтың нышаны ретінде танымал. Сондықтан Париж тұрғындары көшедегі көрме болашаққа үміт сыйлайтын жақсылықтың бастамасы екенін айтады. Көшеде серуендеп жүрміз, ауа райы тамаша, мына көрме бізге керемет көңіл күй сыйлайды. Қаншама ай шектеу шараларынан көз ашпай келеміз, бірақ мысықтарға қарап бәрі де өзгеруі мүмкін деп ойлап кетесіз. Мүсіндер маған да, әйеліме де ұнады. Ал Сеулде жарық шоуы басталды. Кешкі сағат 7-ден бастап, Тондамун Дизайн Плаза ғимаратында түрлі түсті композиция көрсетіледі. 6 миллионнан астам бейнедегі Сеулдің өткені мен бүгіні және әлемнің 11 мың фотосуреті жасанды интеллектпен өңделген. Жоба авторы түрік медиа суретшісі Рефик Анадол. Аталған шоу вируспен күресіп жатқан медицина қызметкерлеріне қолдау көрсетіп, үміт пен жұбаныш шамына айналады дейді. Сеул Дизайн қоры ұйымдастырған
шара 1 сәуірге дейін жалғасады. 10 минуттық бағдарлама күніне 6 рет көрсетіледі. Індетке байланысты Тондамун Дизайн Плаза аумағында композицияны бақылауға келушілер саны 99 адаммен шектелген. Алайда түсті бейнелер алыстан да айқын көрінеді. 2019 жылы шоумызды миллионнан астам адам тамашалады. Біз бұл орын Сеулдың көрнекі жеріне айналады деп үміттендік. Бірақ коронавирус кесірінен шетелдік туристер келмейді. Тек Кореяның басқа аймақтарынан адамдар келеді. Көктемнің жылуы туризмнің дамуына көмектеседі деп сенеміз. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше арнамыздан алыстамаңыздар.